Қайырлы күн достар. Бүгін біз аспаз мамандығының өткені, бүгіні, ертеңі туралы айтатын боламыз. Ең алдымен аспаз мамандығы 1600 жылы Грецияда пайда болған. Ол ежелден келе жатқан мамандықтардың бірі. Гүлназ, сенде қандай қызықты ақпараттар бар? Да, Даняр. Как нам известно, повар – это специалист, занимающийся приготовлением пищи. Он знает, как определить качество продуктов, а также как их правильно хранить, сочетать и готовить. В конце Средневековья появилось очень много восточных пряностей, которые еще больше развеяли кухню. А на первом месте стоит Италия, особенно ее южная часть и Сицилия. А также Франция тоже не отстает от него. Қазірде аспаз мамандығы қарқынды дамуда. Ал енді оның өткені, бүгіні, ертеңі туралы алдағы минуттарда. Асханаларда санаулы ғана тағамдар әзірленген. Оның біріншісі сұйық тамақ, екіншісі қою тамақ. Ең алдымен оның жасалу жолдары өте қарапайым болған. Бастысы қарын тоқ болса болды деген ұғым бар. Рахмет. Особенно был высок спрос на каши и пирожки в столовых. Эмалированную кружку налили чай и компот. Этот незабываемый вкус советских времен. Қазір аспаз мамандығы сұранысқа ие. Жаңа технологиялар, заманауи жабдықтар, күшті менюлар аспаздардың атын шығарады, ресторанды танытады. Қазір белгілі ресторанның біріндеміз. Вы сейчас что готовите? Сейчас готовится курица на гриле и острые кусочки курицы барбекю. Скажите, пожалуйста, калорийность и полезность этого блюда. Полезность этого блюда? Скажем так, то, что это сочетание гарнира и мяса, как бы дополняют друг друга. Калорийность? Сливки сами по себе они считаются калорийными, поэтому это как бы на любителя. А у вас какая сейчас кухня более известная в спросе? Более известная кухня считается европейская, так как в основном все любят мясо и то, что связано с мясом. Поэтому считается она более известная. А если не секрет, сейчас сколько получают повара, например, вы? В зависимости от стажа работы. Да. Конкретно здесь считают от 8 и выше. Болашақты ешкім болжай алмайды. Дегенмен қазір аспаз мамандығы көз ілеспес жылдамдықпен дамуда. Да, ты прав, Даняр. Сейчас доход известных поваров очень высок. Например, Гордон Рэмси зарабатывает 47 миллионов долларов в год, а Вольфпак зарабатывает 20 миллионов в год. А теперь давайте вместе с нами посмотрим на будущих поваров. Кім біледі, болашақта аспаздардың орнына роботтар келуі мүмкін. Гүлназ, осы вайн арқылы аспаз мамандығының өткені, бүгіні, ертеңі туралы мәлімет бердік деп ойлаймын. Да, ты прав, Даняр. Ведь шеф-повар – это профессия, которая нужна всегда и везде. Ведь хорошее и правильное питание является приоритетом в любое время. Гүлназ, сағат 1 болып қалыпты ғой. Аспаздар туралы мәлімет айтамын деп, қарным шылдап кетті. Жүр кеттік, түскі ас санайық. Алып берсең кеттік. Әрине.